Karate jekpe-jegi әлемге танымал. Бұл спорт түрін жетік меңгеріп, қарсыластарын ойсырата жеңіп жүрген жерлестеріміз де аз емес. Солардың бірі таяуда ғана Азия ойындарында еліміздің қоржынына алтын салған Нұрханат Әжіханов. Әріптесім Ботагөз Сағитжанова чемпионмен сөйлесіп, алдағы жоспарын біліп келді. Спорт денсаулық кепілі осы ұстанымды жанына серік еткен жастың бірі Нұрғанат Әжіханов. Ол не бәрі 20-дан асса да үлкен белесті бағындырып жүр. Бұл салаға бала кезден ақ ден қойғанын айтады. Сондай ақ спорттағы алғашқы қадамдарын да есіне алып, әңгімеге арқау етті. Кішкентайымнан спортқа әкем баулады. Аулада доп ойнап, жүгіріп, солай спортқа келдім. Әкем сол спортқа деген қызығушылығымды көріп, осы карате спортына алды. Ben alvarsız kazarsın mısınca o Kazakistan şampiyonatına katıldım. Almatı kavasında vurdu. 10-15 yaşında katıldım. Yani sol jarıstan kolaj elde iyi buldum. Азияда ойындарынан кейін Нұрғанат президент қабылдауында болды. Ондағы бойын кернеген қуаныш сезімі мен толқыныс ерекше есімде деп естелігімен бөлісті. Я өте қуанышты болдым. Тек менің ғана еңбегім үмітім ақталған жоқ. Ол бапкерлерімнің, ата-аналарымның, жақын достарымның маған қолдау көрсеткен барлық адамдардың үміт ақталғаннан кейін мен өте қатты қуанышты болдым. Президентіміз бізге каратэ спорт түрі өте жоғары деңгейде өнер көрсеткен атап өтті, ерекше атап өтті. Және де алда бізден тағы да одан да биік, одан да зор үміт күтетінін айтты. Және де қолдау, әрі қарай қолдау көрсетіп, жақсы жағдайлар жасалатынын айтты. Жетістікке жету барысында бапкердің еңбегі ерен. Нұрқанаттың спорттағы жол мен жетістігі турасында бапкері де сыр шертті. Ол шәкіртінің бойындағы ерекше қасиеттерін де назардан тыс қалдырмады. Еңбек қор, сосын жаңа мысалы бір нелермен көмек сұрасаң болады ғой, енді бір жарысқа дайындық болады. Көмектесу ең бірінші жүретті бұл бал. Жаңа сол жағынан өзін. Енді білмей кішкентай кезінен сол көзіме түсті. Енді осындай нәтижеге жеткесі қуанып отық енді. Ол жалғыз менің еңбегім емес. Енді мияқта бізде барлық тренерлер үлес қосты. Біздің Ақтөбе каратэ до федерациясының үлкен жеңісі бұл деген. Барлық бапкерлердің жеңісі. Бізде жұмыс жатқан. Дені саудың жаны сау. Спорт тек дененің шымыр болуына ғана емес, тұлға болып қалыптасуға үлкен септігін тигізеді. Қазірде каратэ спортына келуші жасөспірімдер қатары артып келеді. Өсіп келе жатқан балдар бар, қыздарымыз бар, жақсы. Чемпион Қазақстан чемпион болады кешегіде. Балдарымыз, ұлдарымыз чемпион Қазақстан болады. Нұрқанаттың артынан көп негізі келе жатқан балдар. Нұрқанатқа қарап, Нұрқанат осындай тренировкаларына келген кезде өздері келіп қарап отырып алады. Кетпей. Қызып көріп, суретке түскісі келіп, жақындығы ұялады. Сосын біз айтамыз ғой, кеп, ұялма кел, жақында түсіп ал деп. Оларға да қызық. Телевизорден көргесін шамалы деп. Бөлекті оларға. Қазіргі біз айтатын, кішкентай біздің бүлдіршіндерге ең біріншіден спортқа келсін. Спорт деген ең біріншіде ол тәрбие, тәртіп. Барлық қызатқа пайдасы көп. Нұрқанаттың алдыға қойған мақсаттары өте көп. Соның бірі алдағы айтулы додаға деген дайындығы. Парижде өтетін халықаралық рейтингтік жарысқа дайындалу үстіндемін. Сол жарыстан біз ұпай жинап, әлем чемпионатына жолдама алу керекпіз. Әрине, жеңіске жетуге тырысамын. Көп туымызды желбіретіп, және де бізге сол жаңа айтып өткендей ұпай жинау керек әлем чемпионатына қатысу үшін. Осы жылға мақсатым әлемдік рейтингте бірінші орынға шығу. Ботагөз Сахиджанова, Миржан Аманжолов, Ақтөбе телеарнасы.